Бүгін Арал ауданында 12 ауылдық округтің әкімі сайланады. Саяси науқанда 35 кандидат бақ сынауда. Оның 13-ші партиялардың атынан қалған 22-сі өзіне өзі ұсынғандар. Теңізде өлкедегі сайлау барысын таңнан бері біздің түсірілім тобымыз бақылауда. Әріптесім Әкімжан Жолтаев Ақпай ауылындағы сайлау учаскесінен тікелей эфирге шығып тұр. Әкімжан, саяси науқан қалай өтіп жатыр? Әкімжан? Рахметалат, ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, дәл осы сағатта Ақпай халқының 80%-ай дауыс беріп үлгерді. Еліміздің қоғамдық саяси өміріндегі аса маңызды оқиға болғандықтан, яғни өз әкімін өздері таңдап жатқандықтан тұрғындар азаннан бастап белсенді. Ертелеп малын өріске айдаған болды, сайлау учаскесіне келгендер болды. Жалпы учаске уақытылы ашылып, дауыс беру талапқа сай өтіп жатыр. Жалпы Ақерек ауылдық округі әкімдігіне 3 кандидат түсіп отыр. Ассалам алейкум, біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатыр едік. Дауыс беріп шықтыңыз ба? Дауыс беріп жатырмыз сұрағанда. Ал мынау талаптарым өзім бірінші. Мынау сайлау бүгін өтіп жатыр, ауылдық әкім сайлап алайық деп. Бұл сайлаудың ерекшелігі, бұл мына сайлаушылар өзі халық өздері сайлап жатыр бұрынғыдан. Бұрын бір жанама дауыс арқылы біреу бір сайланатын, мәслихаттың адамдар келіп отырады. Енді бұл мынау кәдімгідей халыққа не берді, бұл жақсы болды. Бұл Қасым Жомарт Тоқаев президентіміздің бір тәжірибесінің арқасында осы дамыған елдердің тәжірибесіне сәйкес келіп осындай ұйымдастырыпты. Бұған үлкен жақсы қолдаймыз. Мынау келешек сайланып жатқан әкіміз осы халықтың ауылдың ішкі сыртқы жағдайларына қарасып былай қолынан келгенше қызмет жасайды деп сенеміз. Не дейміз енді? Әр уақытта мынау іс оң бола берсін, әр уақытта ауыз біршілік болсын, халықтың өзі ауыз біршілік болса бәрі болады. Мынау сіздерге рахмет, мынау халық үшін жүгіріп осындай қызмет жасап жатсыңдар, алладан қашсын. Менің қысқаша сұхбатым осы, сіздерге енді бір азын аулақ батамды берейін. Ал мынау әуелі алла қолдасын, әр істеріңді оңдасын, жортқанда жолдарың болып әр уақытта қырата қолдасын. Мынау еліміз аман, жұртымыз тыныш, бейбіт заманда осындай жақсы істерді жалғастырып осыны әр уақытта жүре берейік. Мынау жасап жатқан қызметтерін алладан қайтсын, осындай игі жақсы игі бастама жұмыстар көбейе берсін. Әумин. Аманшылық болсын, өздеріңізге ұзақ өмір, мықты денсаулық тілеймін. Әумин көке, айтқаныңыз келсін. Жалпы өзіңіз секілді бата ғой ақсақалдарымыз аман болсын. Біз тікелей эфирімізді әрі қарай жалғастыра берейік көке. Рахмет сізге де. Алладан қайтсын, жақсы. Айта кетейік, аудан бойынша ауыл әкімдерін сайлау 12 ауылдық округте жүріп жатыр. 19 мыңнан астам сайлаушы тіркелген. Жалпы бұл сайлаудың тағы бір ерекшелігі, бюллетенде бәріне қарсымын деген нұсқа енгізілген. Егер дауыс берушілер тізімдегі кандидаттарға көңілі толмаса, осы нұсқаны таңдауына болады. Жалпы сайлау учаскелерінде мүмкіндігі шектеулі азаматтардың да өз таңдауына жағдай жасалған. Бізде осы 31-ші сайлау учаскесінде бүгінгі күні 474 сайлаушы бар, және оның барлығы түгелдей осы спискеге енгізілген. Биылғы жылы жалпы мына ауыл кент әкімдерін халық сайлау жөнінде мынау ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2020 1 қыркүйектегі жолдауына сәйкес осындай халық өзінің жақсы ықыласыменен өз таңдау кандидатына дауыс береміз деп келіп жатыр. Қазіргі кезде енді 80%-ға жуық келіп халық дауыс беріп жатыр. Бізде мүмкіндігі шектеулі ауылда 2 азамат бар, оларға да жағдай жасалған. Сыртта кіре берісінде сигнал нүктесі орнатылған, және іште арнайы кабина жасақталған. Иә, пандемия жағдайында сайлауда санитарлық талаптарға ерекше мән берілген. Жалпы комиссия мүшелерімен қатар байқаушыларда коронавирус инфекциясына қарсы вакцина салдырған екен, және қолда бар ақпаратқа сүйенсек, дәл қазір Арал ауданындағы ең шалғай ауылдар Құланды, Ақбасты, Тоқабай, сонымен қатар Қосшар, Аманөткел, Аралқұм, Бөген сынды ауылдарда да сайлау талапқа сай өтіп жатыр. Мендегі әзірге ақпарат осы. Талант. Рахмет, Әкімжан. Арал ауданынан тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Әкімжан Жолтаев болатын.